Тірліктің көп байланбай ноқтасына көңіл бөл, уақыт тауып отбасыңа. Себебі бақыт деген ол отбасың, дәл одан асқан бақыт жоқ та сірә. Отбасың аман болса мың бақыт қазыналы үй. Өрінен өріп атыры. Бұл қамышы деген баға жетпес ұлттық құндылығымыздың бірі. Қамышы бұл бүгінде әр қазақтың шаңырағында сән беретін ұлттық бұйымы. Ол бірегей өнер туындысы ғана емес, сый-сияпаттың төресі. Ер жігіттің серіген шаңырақтың киесі. Саналған сон себептің әрбір қазақтың шаңырағында қамышы болуы қажет. Ұқтың ба балам? Ата-анам байлығым бағалаған, отбасында тыныштық табады адам. Бауырларым қасымнан табылмаса, мен өзімді бақытты санамағам. Ата-анам жан жағымда дұрыс халім, ерген жүрдім еңсемді мен тік ұстадым. Ағам өткен бауыр інім, қарындасым, бәрін аман жүріндерші туыстарым. Мақтағыз бен мысық ертегісін оқып беремін. Бұрын өткен заманда мақтағыз болыпты. Бір күні мақтағыз үйін сыпырып жүріп, бір мейіз тауып алады. Сөйтіп, ол мысығын шақырады. Мысығым, мысығым. Бірақ мысық келмейді. Біраз уақыттан соң мысық келеді. Мені не үшін шақырдың деп.